Oh my god, тауық. Ойбу, тауықты қараңыздар, достар. Мына қара тауық. Е-мое. Ұшып тұрған қарасаңыздар. Құт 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 құт. Мынау саған подарка сақтайтынбыз. Ой, молодец, міне саған подарка деген болса. Достар, сіздермен бірге мен Қыздар және менің қасымда Дидар. Сәлем, достар. Ал бүгін выживание, ал мынау менің үйім. Үйім. Салған үйім. Выживаниеде салдым. Джунглиде өмір сүретін боламыз. Қараңыздар, әдемі ғой, тамаша. Керемет, бұндай табиғатты ешкім де көрмеген десе де болады. Майнкрафтта көрген шығарсыздар. А біз кеттік. Үйім, не ұрасың? Ал мен обзор жасап берейін үйіме. Мынау енді осылай саламын. Сандық, крафт. Есіне сандығымның іші қазір қоқыс моқысқа толып тұр. Пеш. О, пеш, кім Дидар ма? Тамақ. Айтпақшы, маған да керек, е. Абжор ұқсамай, маған да қалдыр екеуін. Е ма? А, мен тамағым аз. Ой, молодец. Анаулап, давай онда мен қылыш алайын. А, маған да қылыш берсеңші. Иә, иә. Ой, ма. Опа, саған жизнь асты қылыш бердім. Қаяққа шығамыз? Мына арғы бетке шығайық та, Дидар. Арғы бет? Иә, мына арғы бет жаққа. Сол жақта көп сияқты. Кеттік. Уу! Мен ағаштың төсегіне мініп алдым. Айтпақшы, достар, мен екінші қабатын көрсетпеппін, бірақ оның ішінде дым жоқ. Короче, солай. Дидар, аңға шығамыз деп өзің О! Айтпақшы, достар, сіздерге айтарым, Майнкрафт жақсы білсеңіздер ше, мына қауырсын неге керек екенін айтыңдар. Білмейді екенмін қауырсын не үшін керек екенін. О, мына жақта какао ма бір нәрсе ғой. О, мынаны егінге егетін шығар, чё-то сондай. Ары өтемін. Дидар, сен ағаш сындыра берші. Ойбай, қайда? Таусып қалдым ба әшейінде? Ане жазық далада мәніреп жүретін еді ғой. Қойлар да жүрмейтін жері жоқ еді сол жақта. Тауықтан басқа дым таба алмадым, Дидар мен. О, доста, міне қарбыз. Үйде қарбыз деген 2,64 стагы, сосын бір нәрсесі бар әйтеуір. Жынды ғой негізі бұл ше. О, қарбыз. Ой, молодец, қарбыз. Не, жануарларды өлтірмей ақ қояйық, босқа. Қырылып, қызыл кітапқа еніп кетейін деп тұр ғой. Туған соң өлтіреміз десек осы. Жоқ, бүйтейік та, бірінші туғызып. О, мынаны туғызбай ақ өлтірем мен деген, е. Мынаны туғызбай ақ өлтірем. Ондай керегі жоқ туған. Мә, ой, молодец. Мына жақта қарбыз. Дидар, сен үй жақтасың ғой, да, точно, е? Ох, мынау деген алма ағаш қой. Е, бой. Мен жазуымды көріп тұрсың ба, Дидар? Жоқ, әйтеуір үй жақта қой бар. Се. Ане, Маугли болайық па? Ууу деп өйсіп, мынандай шырмауықтарға өйсіп, ууу деп человек паук сияқты мініп жүреді. О, сиыр! Маған жіп керек, бұны байлауға. Чу, чу. Я чу деймін. Мен сол жаққа қаш. Ой, ой, құма, бұл жаққа қашпайсың. Өлтіріп тастадым ау, Дидар. Қойды ма? Сиырды. Кеш батып жатыр. Тез батып кетті ғой, ё-моё. Сен жазуыңды көрмей тұрмын. О, қой. А, енді көрдім. Ой, молодец. Нормально заттар әкелдім. 2 тауық, 1 сиыр, 1 қой. Дидар, тез келе, ей, ұйықтаймыз. Ой, бұл, ах, мойным деген. Ой, ой, керемет ұйықтап алдым. Жақсы тұрдың ба? Иә, иә. Зомбилар келмей ұйықтағанымыз жақсы. Бүйтейік, қазір ше түнді күтеміз, түнді күтеміз. Сосын барып зомбилермен қырылайық па? Қызық болады ғой. Ой, оған де ағашын алайын мен. Мен киркамды алып, шахтаға барайын. Сосын шахтаны көрсететін боламын, достарыма. Ох, достар, мен шахтамды көрсетіп тастай берейін. Міне мынау менің шахтам. Осы шахтаны өзім қазғам. Бірақ шахта іздеп жүретін жағдай жоқ, сондай да. Сөйтіп дырылдатып тұрып қазған ғой мен деген. Ал қазір, достар, зомбилер келе ме екен, келмей ме екен білмеймін. Бірақ мен деген жедел зомбиді көрдім, сосын криперді көрдім. Болды, зомбиларды көрген жоқпын, скелетті де көрген жоқпын. Джунглиде вообще ше, жануар тапшылығы, сондай мобтар тапшылығы, сондай бар ғой деймін что-то, да? Джунглиде выживание болып көрмеген екенмін. Что там? О! Тауық. Мен сені жеймін. Мені жемейсің, менден күтемін ғой. Деп па, мә саған. О, мына жақта қой жүр. Опа, опа, давай, давай, давай. Мәнірме. Опа, опа. Мынаны ұр, ұр, ұр. Мен ұра алмай жүрмін ба, не? 5 процент бүйтемін да. Ал үйге қайтайық. Дидар не істеп жатыр екен? О май гад, тауық. Ой, бұл тауықты қараңыздар, достар. Мына қара тауық. Е-май. О, мына жақта мен моб жануарлар аз шығар десем, алдынан шығып жатыр, шығып жатыр, шығып жатыр ғой. Чё там, Дидар, не істедің бүгін? Сандыққа заттарды салып тастадым. Қайда, мынау сенің сандығың ба? Мә, Дидар, арам. Йо, маған да бермейсің ба, е, Дидар? Ё-моё. Ана жақта ағаш жинап отыр. Қазір. Ортақ сандыққа салып жатырмын бәрін, менде әзірше сандық жоқ. Я сен сандығың болсын да. Жоқ. Я, давай, давай, онда менің сандығым бар болсын. Кирка салар да. Кетейік ғой, өзің жасап аласың ғой кирканы. Саған бермеймін ондайларды. Ондайларды Бересің бе? бермеймін. Бересің. Бермеймін. Бересің? Бермеймін. Бересің, тамақ бер онда. Жарайды. Ма. Ме. Жетеді ау, е. Мен қарбыз жеп алайын. Бір-екеуін. Бермейсің ғой. Жаздың күнінде қарбыз жеп отқанға не жетсін? Дым қарны ашқан. Онда неғып тамақ сұрадың? Психсың ба? Қарны ашып қалады ғой. Ой, ой, Дидар деген. Ал енді түнді күтеміз. Әлде мынау түн болып тұр ма, ә? Зомбилер шықсын да бірінші. Ә, түн емес, түн емес. Қазір түнді күтеміз. Дидар? Бағана достар, Дидарға айтып едім ғой, зомбилермен қырыламыз деп. Дірілдеп тұр, ё-моё. Дірілдеп тұр. Ах, ай, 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 қойдым, қойдым, қойдым. Жаным аз десем, ё-моё, мына бала тыңдамайды. Ей. Қатты құтыра бермеші, қолындағы қылышты ғой, мен ғой берген. Не оқты берсін? Алып аламын қайттан оны. Алып. О, зомбидің дауысы естіліп жатыр что-то. Шыққан ау деме. О, Ойбай, ойбай, ойбай. Шығар. Үйге кіргізбейміз, үйге кіргізбейміз. Ұрайын ба? Давай, далаға шығып, далаға шығып істейміз. Ойбай, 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 ойбай. Уу! Достар. Е, бой, кеттік. Е. Алға, шабуға. Зомби. Е, зомбилар жоқ қой. Әшейінде толпа келетін еді ғой, бір адамға ше. Крипер де жоқ тіпті. Скелет те жоқ. Е, крипер келмесін. Я, крипер келмесінші, өтініш. Мен төбеге отырам, сол жерден бақылаймын ғой, короче. Я, мен де ғой. Е, кит бар ғой, е. Ақ, не? Ақ, Кет құры. Кетші, мен Кет. Ах, я, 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 қойдым, қойдым. Креме. Достар, мен памятім жетті, сондықтан видеоны тоқтатамын. Сіздермен бірге болған Дидар және мен. Сау болыңыздар. Екінші бөлімі шығады әдеттегідей.